Сарма оқушылар, бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы квадрат теңдеуді шешу. Және бүгінгі сабақта ВИЕ теоремасын қолданып, квадрат теңдеулерге есептер шығарасыз. Алдымен ВИЕ теоремасын еске түсірейік. Келтірілген квадрат теңдеу түбірлерінің қосындысы қарама-қарсы таңбамен алынған екінші коэффициентке, ал түбірлердің көбейтіндісі бос мүшеге тең. Келтірілген квадрат теңдеу, яғни а коэффициенті 1-ге тең, мысалы x квадрат қосылған px қосылған q тең 0 түріндегі квадрат теңдеу, p мен q қандай да бір нақты сандар. Және де ВИЕ теоремасы бойынша бұл квадрат теңдеудің түбірлері бар болатын болса, олардың қосындысы минус p-ға, яғни қарама-қарсымен алынған екінші коэффициентке, ал көбейтіндісі бос мүшеге q-ға тең болады. Ал түбірлерді біз ВИЕ теоремасына кері теорема бойынша іздейміз. Екі санның қосындысының мәні минус p-ға, ал олардың көбейтіндісі q-ға тең болса, бұл екі сан x квадрат қосылған px қосылған q тең 0 келтірілген квадрат теңдеуінің түбірлері болады. X квадрат қосылған px қосылған q тең 0 келтірілген теңдеу түбірлерінің таңбасын p және q параметріне байланысты анықтайық. Қараңыздар, біз ВИЕ теоремасы бойынша бұл келтірілген квадрат теңдеуінің түбірлерінің қосындысы минус p-ға, көбейтіндісі q-ға тең болатын білеміз. Ал енді осы p және q қандай да бір сандар, сол сандардың таңбаларына байланысты біз мына x1 және x2 түбірлерінің де таңбаларын анықтай аламыз. Мысалы, екі түбір ол қандай да бір екі сан. Егер олар 0-ден өзге сан болса, олар оң немесе теріс болады. Олар екеуі де оң болуы мүмкін, яғни плюс таңбалсандар, екеуі де теріс болуы мүмкін, минус таңбалсандар, біреуі оң, біреуі теріс болуы мүмкін. Мысалы, x1 оң, x2 теріс, немесе керісінше, x1 теріс, x2 оң болып шығуы мүмкін. Қараңыздар, егер p саны теріс сан болса, ал q оң сан болса, p теріс сан болса, мына алдындағы минуспен бірге плюс те береді, яғни қосындысы оң сан, көбейтіндісі де оң сан. Ой болса, бұл екі түбірдің екеуі де оң сан болу керек. Ал енді p оң, q да оң болса. P оң болса, алдындағы минусын әсерінен ол теріс санға ие болады. Ал q оң сан. Олай болса, түбірлердің қосындысы теріс, көбейтіндісі оң. Бұл екінші жағдай. Екі түбірді теріс сан болу керек. Шынымен де минус таңбалсанды минус таңбалсанға көбейтсеңіз, плюс таңбалсан шығады, яғни оң сан шығады. Ал теріс санға теріс санды қоссаңыз, әрине теріс сан шығады. Ал енді p да q да теріс болса, p теріс сан болса, алдындағы минусын әсерінен оң мәнге ие болады. Теңдіктің оң жағы олай болса, екі түбірдің қосындысы оң болады, ал көбейтіндісі теріс болады. Ойлап қараңыздар, екі санды көбейтсек, теріс сан, яғни минус таңбалы саны шығып жатыр. Демек, бұл екі санның біреуі теріс сан болу керек, біреуі оң сан болу керек. Қайсысы теріс, қайсысы оң десеңіз, ол мына қосылып тұрған түбірлердің қосындысының мәнінің таңбасына байланысты. Қосындыда оң сан шықса, демек оң сан модулі бойынша теріс саннан үлкен, яғни оң таңбалы түбір теріс таңбалы түбірден үлкен болады. Керісінше, қосындыда теріс сан шықса, яғни минус таңбалы сан шықса, олай болса, теріс таңбалы түбір, яғни минус таңбалы түбір оң таңбалы түбірден үлкен болады. Ал енді осы жағдайлардың барлығын нақты келтірілген квадрат теңдеулердің жағдайында қарастырайық. X квадрат минус 5x қосылған 6 тең 0 теңдеуін шешіңіз дейді. Бұл келтірілген квадрат теңдеу екенін көріп тұрсыздар, өйткені бірінші коэффициент, яғни x квадраттың алдындағы сан 1-ге тең. Олай болса, ВИЕ теоремасын құрмастан бұрын бұл квадрат теңдеудің түбірі бар ма жоқ па соны анықтап алайық. Ол үшін дискриминантты есептейміз. Дискриминант b квадрат азайтылған 4 ац минус 5 квадрат азайтылған 4 көбейтілген 6 көбейтілген 1. 25 азайтылған 24 1-ге тең. Дискриминант оң сан. Дискриминант оң сан болса, квадрат теңдеудің екі түрлі түбірі бар болады. Және де біз ВИЕ теоремасы бойынша келесі жүйені аламыз. Ол екі түбірдің қосындысы минус минус 5, яғни плюс 5-ке тең, ал көбейтіндісі бос мүше 6-ға тең. Олай болса, біз екі санды іздестіреміз. ВИЕ теоремасына кері терім бойынша көбейтіндісі 6-ға тең болатын екі санды іздейік.
Бұл екі санның, екі түбірдің, екеуінің де таңбасы оң. Неге? Өйткені қосқанда оң сан шығып жатыр, көбейткенде де оң сан шығып жатыр. Демек, екеуі де плюс таңбалы, яғни оң сандар. Көбейткенде 6 беретін сандар, мысалы 1 мен 6, 1-ді 6-ға көбейтсек, шынымен де 6 шығады. Бірақ 1-ге 6-ны қосып көрсеңіздер, яғни x1 қосып x2, 7 шығады, ал бізде 5 шығу керек. Демек, 1 және 6 сандары бұл келтірілген квадратный үйдің түбірлері бола алмайды. Олай болса, көбейтіндісі 6-ға тең болатын басқа сандарды іздейміз. Мысалы, 2 мен 3. 2-ні 3-ке көбейтсек, шынымен де 6 шығады. Ал енді 2-ге 3-ті қосып көрейікші. 2 қосылған 3, 5-ке тең. Демек, қосындысы 5 көбейтіндісі 6 болатын сандар, ол 2 мен 3. Олай болса, біздің келтірілген квадрат теңдеуіміздің түбірлері 2 және 3. Ал енді келесі келтірілген квадрат теңдеуді шығарып көрейік. X квадрат қосылған 7x қосылған 12 тең 0. Вет теоремасы бойынша x1 қосылған x2 минус 7-ге тең, ал x1 көбейтілген x2 12-ге тең. Енді түбірлерді іздейміз. Түбірлерді Вейт теоремасына кері теорема бойынша іздейміз. Яғни көбейтіндісі 12-ге тең болатын сандарды қарастырамыз. Бірақ алдымен бұл екі санды көбейткенде плюс 12, яғни оң сан шығып жатыр, ал қосқанда теріс сан шығып жатыр. Ой болса, бұл екі санның екеуі де теріс сан, минус таңбалы сандар. Өйткені минус санды, яғни теріс таңбалы санды тағы да теріс таңбалы санға көбейтсеңіз, оң сан шығады. Ал теріс санға теріс санды қоссаңыз, теріс сан шығады. Олай болса, біз 2 теріс санды іздестіріп жатырмыз. Көбейтіндісі 12 болатын 2 теріс санды қарастырайық. Мысал ретінде ойымызға айталық, бірінші минус 2 мен минус 6 келді. Минус 2-ні минус 6-ға көбейтіп тексеріп көреміз, шынымен де 12 шығады. Ал енді минус 2 мен минус 6-ны қосып көрейік. Қосында минус 8 шығады. Бізге минус 7 шығатын сандар керек. Олай болса, минус 2 мен минус 6 біздің теңдеуіміздің түбірлері бола алмайды. Ал енді ары қарай іздестіреміз. Көбейтіндісі 12-ге тең болатын сандар, мысалы, минус 3 пен минус 4. Минус 3 көбейтілген минус 4 плюс 12, ал енді минус 3 пен минус 4-ті қосатын болсақ, минус 7 шығады. Яғни, біздің мына жүйені қанағаттандырып тұр. Олай болса, берілген квадрат, келтірілген квадрат теңдеуінің түбірлері минус 3 және де минус 4. X квадрат азайтылған x азайтылған 6 тең 0 теңдеуін шешейік. x1 қосылған x2 плюс 1-ге тең. Өйткені x-тің алдындағы коэффициент минус 1, қарама қарсы таңбамен алсақ плюс 1 болады. Ал түбірлердің көбейтіндісі, яғни x1 көбейтілген x2 минус 6 бос мүшеге тең. Яғни бос мүшені өз таңбасымен қоясыз. Ал енді көбейткенде минус, ал қосқанда плюс шығатын сандар. Олардың таңбалары қандай? Егер көбейтінде теріс сан шықса, бұл екі санның біреуі оң, біреуі теріс. Ал қайсы оң, қайсы теріс десеңіздер, қосында қарайсыз. Қосқанда плюс 1 болып тұр. Демек, қайсы санның модулі үлкен артық болса, сол санның таңбасы плюс болу керек. Сол оң сан болу керек. Ал енді көбейтінде де минус 6 беретін қандай да бір екі санды қарастырайық. Еш қиналмаңыздар, ойға келген алғашқы екі санды ала салыңыз. Мысалы, минус 1 мен 6. Шынымен де бұл екі санды көбейтсек, минус 6 шығады. Ал енді бұл екі санды бір-біріне қосып көреміз. Минус 1-ге 6-ны қоссақ 5 шығады. Ал бізде екеуінің қосындысы 1-ге тең болу керек. Демек, біздің іздестіріп жатқан түбірлер минус 1 мен 6 емес. Олай болса, көбейтінде де минус 6 беретін келесі екі санды қарастырайық. Мысалы, минус 2 және 3. Минус 2-ні 3-ке көбейтсеңіздер, шынымен де 6 шығады. Неге мен минус 3 пен плюс 2-ні алмадым? Өйткені қосындыда плюс 1 тұр. Яғни қай санның модулі үлкен болса, соның таңбасы плюс. 3-тің модулі минус 2-нің модулінен артық. Демек, біз плюс таңбасын 3-ге қоямыз, ал минусты 2-ге қоямыз. Енді бұл екі санды қосып көрейік. Яғни минус 2-ге 3-ті қосамыз. Қосындыда 1 шықты. Олай болса, мына екі сан біздің жүйедегі теңдеулерді қанағаттандырады екен. Демек, берілген, келтірілген квадрат теңдеудің түбірлері осы. Минус 2 және 3. X квадрат қосылған 2x, азайтылған 8, тең 0 теңдеуін шешіңіз. Қосындысы минус 2, көбейтіндісі минус 8. Көбейтінде минус, демек, бір сан теріс, бір сан оң. Қосындысы да минус, яғни теріс болып тұр. Олай болса, қай санның модулі артық болса, соның таңбасы теріс болады. Ал енді көбейтіндісі минус 8-ге тең болатын екі сан. Минус 4 және 2. Бұл екі санды көбейтсеңіз, минус 8 шығады. Демек, біз бұларды қосып көрейік. Минус 4-ті 2-ге қоссақ, минус 2 шығады.
Бұл екі сан мына жерге x1 мен x2 орнына қоюға келеді екен. Олай болса, біздің келтірілген квадрат теңдеуіміздің түбірлері осы минус 4 және де 2. X квадрат қосылған 6, x қосылған 9 тең 0 теңдеуін шешейік. Алдымен дискриминант есептейікші. Дискриминант b квадрат азайтылған 4ac. Яғни b бізде 6-ға тең, 6-ның квадрат азайтылған 4 көбейтілген a 1-ге тең жазбасақ та болады, c 9-ға тең. 4-ті 9-ға көтсеңіз 36, 6-ның квадратта 36, ал 36-ны 36 азайтсаңыз 0 шығады. Егер дискриминант 0-ге тең болса, квадрат теңдеуіміздің екі түбірі екеуі де бірдей санға тең болады. Сондықтан біз оны бір сан ретінде көрсетеміз. Яғни, біз іздестіріп жатқан мына x1 мен x2 екеуі бір-біріне тең сандар. Екеуі бірдей сан. Бұл санның өз-өзіне көбейтіндісі 9-ға тең, ал бұл санды өз-өзіне қоссақ минус 6 шығады. Қосындысы теріс көбейтіндісі 10. Демек, бұл сан теріс сан. Олай болса, іздестірейік. Өз-өзіне көбейткенде 9 беретін теріс сан әрине ол минус 3. Минус 3-ті минус 3-ке көбейтсек 9, ал минус 3-ті минус 3-ке қоссаңыз минус 6 шығады. Демек, біздің келтірген квадрат теңдеуіміздің түбірі минус 3. Дәл алдыңғы теңдеуге ұқсас, x квадрат азайтылған 8x қосылған 16 тең 0. Дискриминантын тексерсеңіз, дискриминанты 0 шығады. Бірақ дискриминанты тексермейде, біз қысқаша көбейту формулаларын білетін едік. Бұл толық квадратқа келетін 3 мүше, яғни x квадрат азайтылған 8x қосылған 16, бұл қандай да бір 2 мүшенің квадраты болады. Соны тапсаңыздар, онда жауапты да таба аласыздар. Дискриминант 0 екенін көрсетейік. 64 азайтылған 64 0-ге тең. Олай болса, біздің x1 және x2 түбірлеріміз екеуі бірдей сан. Яғни біз өз-өзіне көбейткенде 16-ға тең болатын, қосқанда 8 беретін санды іздестіріп жатырмыз. Әрине ол 4. 4 көбейтіп 4 16, 4 қосу 4 8. Және де біздің сол жақтағы теңдіктің сол жағында 3 мүшеміз x азайтылған 4-тің квадраты. Кейде квадрат теңдеулерді шығару барысында біз v теоремасы мен түбірлердің қосындысын, көбейтіндісін құрастырамыз. Бірақ түбірлерді іздестіргенде түбірлерін таба алмай жатамыз. Шынымен де кейде түбірлер табу қиынға соғады. Бұндай жағдайда дискриминантты тексеруіміз керек. Мысалы, мына жерде дискриминант 4-тің квадраты азайтылған 4 көбейтілген 5, 10 азайтылған 20, минус 4-ке тең. Дискриминант теріс болса, бұл квадрат теңдеудің түбірлері мүлдем болмайды. Сондықтан біз түбірлерді іздеуге уақытты жоғалтпауымыз керек. Мына квадрат теңдеуді шығармастан бұрын алдымен дискриминантын есептейік. Дискриминант b квадрат азайтылған 4ac. B, яғни екінші коэффициент бізде минус 2. Олай болса b квадрат минус 2-нің квадраты. Азайтылған 4 көбейтілген ac. A1-ге тең, c, яғни бос мүшенің өзіне көбейтейік 3. 4-ті 3-ке көтсек 12, минус 2-нің квадраты 4. 4-тен 12 азайтсаңыз, әрине теріс сан шығады, минус 8. Ал дискриминант теріс болса, бұл квадрат теңдеудің түбірлері болмайды. Олай болса, v теоремасымен түбірлердің қосындысын, көбейтіндісін құрастырып, v теоремасына кері теорем бойынша түбірлерді іздеп қажет емес. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сіздер v теоремасын қолданып, квадрат теңдеулерге есептер шығаруды үйрендіңіздер. Баршаңызға пайдалы білім тілеймін. Келесі кезде